Бұл эко-бизнес кресінің шешуші әрі маңызды 13-ші аптасы. Достар, бізде өте жауапты қазір миссия. Осы біздің жобамыздың финалына шыққан үздік үштікті анықтауымыз керек. Әрбіріміз осы 4 қатысушымен бір-бір күннен өткіздік. Олар туралы қандай да бір қорытынды жасай алдық деп ойлаймыз. Тәңірберген, өзіңіз балыққа бардыңыздар, балық ауладыңыздар. Было интересно, но все могут красиво делать презентации, но вот в реальной жизни, когда сталкиваешься, любой человек, он познается через обычные бытовые вопросы. Ну вот конкретно мне понравился этот немногословный парень, который чистил рыбу, не побоялся никакой работы. Я сначала их там заставил мусор собирать, потому что грязно было, другие люди накидали, и этот был наиболее активен. Ну и, собственно говоря, без женщины куда? Классная, вкусная уха, приготовлена вот этими вот руками. Из ингредиентов, которые мы поймали. Во время пробежки, ну, мне понравился вот этот человек, который в жизни, оказывается, тоже спортсмен. Мотивированный, очень интересный вопрос задавал. В принципе, из этих двух я какой-то определенный вывод не сделал, поэтому сегодня, смотря на ваши рекомендации, буду решать между этими двумя. Кого бы я отметил? Вот этого человека, разносторонний человек. Есть какая-то цель, мечта. Сначала, мотивация есть. Мотивация, да, есть, да. Непонятно, какими шагами, конечно, но он идет к ней. Также готов отметить в этом человеке то, что у него есть какая-то практика, он уже что-то сделал. Мен қатысушылармен картинки бар. Мына жігіт бірінші болып алға кетті. Сол газды басқаннан тоқтаған жоқ. Яғни алдына қойған мақсатына ол жетуге тырысатын, сол жерде көрсеткен сияқты болып көрінді. Одан кейін біз жұмыс орнымызға барып, ол жерде жігіттерге, қатысушыларға тапсырма бергенбіз. Мына жігіт сол тапсырманы ойдағыдай орындап, яғни кімге, клиенттерге жұмыс істеу керектігін сол жерде басқаларға қарағанда көрсете алды. Давайте уже найдем тогда решение одно насчет них. Бұл эко-бизнес кресінің шешуші әрі маңызды 13-ші аптасы. Қазақстандағы ең табысты компаниялардың топ-менеджерлері эко-мекеннің 3 финалистін таңдайтын уақыт келді. Олар бас жүлде 10 миллион теңге үшін финалда бақ сынасады. Экомекен реалити шоуына қолдау көрсеткен газ брендімен вираж компаниялар тобына, қағаз ресайклинг компаниясына және Ивеко Штальбау компаниясына алғыс білдіреміз. Сәлем, ең табанды, әрі жігерлі эко елшілер. Қазір біз финалға өтетін үштікті анықтаймыз. Олай болса бастайық. Сіз осы уақытқа дейін жетістікке жетіп, көптеген идеяларыңызды іске асырған, дер кезінде эмоцияны шетке сырып, стратегияны дұрыс құра білген қатысушысыз. Мұны біздің құрметті мамандар да байқады. Сонымен, Экомекен реалити шоуының финалына өткен алғашқы қатысушы. Владислав Галяков. Вот эмоции. Все, я в финале. Гора с плеч упала, и это круто. Это прямо океан эмоций. Арғарай жалғастырай. Сіз көшбасшылық қасиеттеріңізді бірінші күннен бастап көрсеттіңіз. Сізде өзіңізге деген сенімділік жеткілікті. Экомекен реалити шоуының финалистер қатарына өткен Сергей Тандеев. Вау! Очень счастлив. Когда показали мое фото, у меня прям был взрыв радости. Ал енді өздеріңіз жақсы түсініп тұрғандай, конвертте тек қана бір қатысушының суреті. Ботагөз. Иә. Yeah. Сіз жобада финалға шыққан жалғыз нәзік жансыз. Күресу қабілетіңізді және бәр құрдымға кеткен сәттерде берілмей. Керісінше, алға талпынатын қасиеттеріңізді көптеген ер азаматтар сізден үйренсе болады. Қатты қорқып, андай қобалжып не болар екен деп,
басынан түгел соңына дейін жеткен Талғат таңдап кетуі де мүмкін. Миымда миллион ой айналып жатты. Талғат, алғашында сізді 18 қатысушының арасынан бөліп айту қиын болды. Себебі көп көзге түсе қоймадыңыз. Бірақ уақыт өте келе бере, Сапсан командасының маңызды шешім қабылдайтын көшбасшысы сіз болып шықтыңыз. Және еш интригасыз қарсыластарыңызды айналып өттіңіз. Рахмет. Алайда ақтық мәреге тек бір ғана қатысушы жолдама алады. Сонымен финалистер қатарына өткен үшінші қатысушы шок болып қалдым. Қандай реакция беретінін білмей, сөз таппай, дем жетпей тұр қалдым. Ботагөз, қандай сезімдесің? Мен уже дайындалып жатқам кетуге. Неге өзіңді жеңіліске дайындадың? Мен енді ер адамдардың қатарында бәрібір олар басып кететін шығар деген ой болып тұрды. Қатты қобалжып тұрмын. Бірақ қуаныштымын өткеніме. Талғат, үздік төрттікте болу, бұл сәттілікке қадам жасау менден. Финалистердің қатарында болмағаныңыз үшін дәл қазір бір өкініш бар ма? Әрине өкініш бар. Өйткені менің проектім дәл осы бағыттағы проект жүзеге асуға 100% дайын. Енді қалай шешілсе де өкініш бар. Талғат, реалити шоуда бірге болдық. Иә. Барлығымыз бір жолды бірге жүріп өттік десек болады. Және жалпы реалити шоуда команда үшін жасаған барлық еңбегіңіз зая кетпейді. Себебі сіздің командаңыздан Владислав Галярко өте қуанышты. Финалға өтіп, өзінің жеке эко-бизнесін қорғау үшін жолдама алды. Бұл да сіздің еңбегіңіз деп ойлаймын. Көп-көп рахмет. Экомекен реалити шоуымен қош айтысатын Талғат Шайхиев. Рахмет. Рахмет. Сергейді таңдап кеткендеріне кішкене сәл бір ішімде бір өкініш болды. Білмеймін, жалпы қараған кезде Талғат Сергейге қарағанда лайықтырақ сияқты болып көрінді маған. Құрметті қатысушылар, 13 апта бойы сіздермен бірге болғаныма өте қуаныштымын. Үлкен жол жүріп өттіңіздер. Ендеше, үш орынға кімнің лайықты екенін анықтайтын сәт те алыс емес.